Сәлем, құрметті көрермендер! Эфирде бізді табыстырған хату бағдарламасы. Сіздермен мен Тамирис Абдықадыр. Бүгін онда менің достарымен таныс болайық. Кеттік! Сәлем, қалайсыңдар? Сәлем! Көрермендер, бұл менің достарым Дилнас, Сержігі Даниал, Аружан және Аяна. Ендеше жақынырақ таныс болайық. Мен бұл университет туралы ең алғаш документтерімді жинап жүрген кезде білдім. Әкеммен бірге жүрген болатынмын. Сол кезде бізге қоңырау түсті, ол біздің жақын туысымыздан осындай жақсы универ бар, халықаралық диплом аласын деп мақтады. Содан кейін документтерімді жинап осы жерге келдім. Хату университеті себебі ЖО сайтынан қараған кезде беделді журналистикадан деңгейі бірінші университет болғандықтан осы жерге келдім. Мен бұл университетке арнайы түсем деп келген жоқпын. Қазіргі жанымда жақын досым, есімі Мақсат. Екеуміз Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне бардық. Ол жерден енді түсе алмайтынымызды білгеннен кейін қызық көріп осы университетке келдік. Енді Құдайдың қалауымен грант иегері атандық. Мен хатуға ең алғаш рет ЕНТ-ға дайындық курсымен бірге ЕНТ-ті тапсыруға келген болатынмын. Және сол кезде маған хату онша ұнаған жоқ шыны керек, бірақ одан кейін ашық есіктер күніне келген кезде және журналистика факультетінің өзімен танысқан кезде хату маған ұнап, бұл жердегі практиканың өзін көріп, өз көзіммен жетіп осы жерге түстім. Алғашында хату туралы мен өз әкемнен естіген болатынмын, яғни ол маған өзінің кеңестерін берді. Осы университетке түс, бұл жердің білім сапасы, практикасы, тәжірибесі жақсы деп естігенмін. Естігенімде болып шықты. Мен үшін бұл университет халықаралық диплом. Мен үшін бұл университет ол Байзак. Мен үшін бұл университет үш тіл. Себебі бұл университетте көбінесе ағылшын, орыс тілінде сабақтар өткізді. Мен үшін бұл университет жаңа мүмкіндіктер, өйткені әр студент өзін сынап көре алады. Мысалға бізде академиялық ұтқырлық бағдарламасы бар, және кез келген студент басқа мемлекетке ұшып, сол жақта білім ала алады. Мен үшін бұл университет ол ағылшын тілі, себебі бізде 80% сабақтарымыз ағылшын тілінде өтеді. Менің сүйікті дисциплинам ол телерадио журналистика және жанр сабағы. Менің ең сүйікті сабағым ол Жанат ханымның сабағы. Сүйікті дисциплинам осы жерде спец сабақ болғаннан кейін әрине Шынар ханымның сабағы. Менің сүйікті дисциплинам ол ИКТ болды. Бірінші семестрде өткен кезде бұл пән мен үшін өте қызық болды, өйткені жаңа технологиялар, жаңа мүмкіндіктер мен үшін әрдайым қызықты, және бұл сабақты мен ерекше оқыған кезде өте беріліп оқыдым. Менің дисциплинам ол телерадио журналистика сабағы. Менің бұл университеттегі қызықты оқиғам ол біз группаластармен паралар аяқталғаннан кейін киноға барамыз деп шешкен болатынбыз. Сол кезде мен мегацентрдің киносын жақсы көремін деп айтып, Шаляпина деп айтқан болатын, негізгі ол Шаплин екенін сол кезде группаластарынан білдім. Орыс тілінен болған сессия кезінде мен Әл-Фарабидан осы университетке дейінгі жолда адасып, таксимен басқа жолға түсіп кетіп, сессияға 10 минут кешіккенім мен үшін бір қызықты оқиға болды. Өте қызықты оқиғам. Бір күні понедельник сабақтан кеш шықтық, шаршап, жаңа таныстар, жаңа группаластар. Бәріміз университет алдына шығып отырғанда бір группаластың іші ауырды. И бәріміз жабылып скорый шақырдық. Ол скорый бір сағат күттік. Сондағысы ол біз баратын больница университеттің артында 5 метр жер екен. Мен үшін ең қызықты оқиға бұл университетте бір түнге қалғанымыз. Яғни бұл организациялардың барлығына болған бір іс-шара болды. Ол жерде өте қызық болды, өйткені әртүрлі ойындар ұйымдастырылды. Қызық оқиғам ол дене шынықтыру сабағында соңғы рубежка тапсырып жатқанда мені сол рубежкадан қуып жіберген болатын. Себебі мен соның ережесіне бағынбағаннан кейін мені рубежкадан қуып жіберді. Бірақ соңында соны тапсырып жақсы балл алып шықтым. Осы бірінші курс мен үшін өте қызықты болды, себебі мен өзіме комфортный орта таптым, және де мұғалімдер де маған ұнай бастады. Бірінші курс оқып жатқаным мен осы күнге дейін әр күнім қызыққа толы.
себебі жаңа таныс, жаңа адамдар. Мен үшін жаңа ортамен араласу әр күн қызыққа толы өтеді. Әр күнім қызыққа толы, өйткені біздің университетте көптеген студенттік ұйымдар бар, және студенттік өмір өте жарқын. Басында қызыққа толы болмады, себебі біз бір-бірімізге үйренісе алмаған болатынбыз. Бірақ уақыт өте келе, мен өзімнің адамдарымды таптым. Олармен өткен әр бір шақ қызыққа толы, және де менің алға қойған мақсаттарыма өз үлестерін қосып жүр.